Таразда еліміздегі ең ірі есірткі заттарын сатумен айналысып келген қылмыстық топ ұсталды. Әккайласы әшкере болған топтың басым денін сыған аталып кеткен этникалық топ өкілдері құраған. Жайшылықта қайыртылумен айналысатындай көрінгенмен олар көлеңкелі жолмен көл көсір табыс тауып келген. Бірнеше жылдан бері тек героин сатқан ұйымдасқан топ есірткіні елге еркін кіргізудің қандай әдісін қолданған, ізге түскен полицейлерді қалай адастырып отырған. Бұл жайында Нұрадин Рахай тарқатады. Дай посмотрю, я посмотрю, клянусь. Паша! Они подбросили даже мячик! Паша! Бұл тәркіленген есірткіні жұтып қойып жоқ қылғысы келген күдіктінің әрекеті. Бірақ үйдегі табылған көп көлемдегі есірткіні полицейлердің өздері күнде көре бермейтіндерін жасырмайды. Тіпті иісшіл иттің өзі адым ашпай тіміскілеген жерден есірткі тауып берген. Әрі ұйымдасқан қылмыстық топты анықтау үшін тәртіп сақшылары бір мезетте 6 үйге бірден тінту жүргізді. Нәтижесінде құрамында 14 адам бар қылмыстық топ мүшелері түгел ұсталды. Бір жыл із кескен полицейлер бекер күдіктенбепті. Төтеннен тінту жүргізгенін күтпесе керек, әр үйден героин табылған. Қылмыстық топқа 35 жастағы әйел жетекшілік еткен. Бәрі ел ішінде сыған аталып кеткен этникалық топ өкілдері. Жайшылықта жұпыны көрінген топ басшысынан 3 миллион теңге, 1,5 мың доллар, 80 миллион ресей рублі тәркіленді. Полицейлер героинді қырғыз елінен апта сайын әкеліп отырған анықтаған. Әрекеттері кәдімгі тауар таситын алыпсатарлардан айырмашылығы жоқ. Бір қызығы, қарапайым адам үшін барыс келісте кептелісі бөлек. Тексеріс машақаты бір төбе. Қордай кеден бекетінен апта сайын топ басшысы героин арқалап әкеліп отырған. Олар бәрін тексере бермейді ғой. Сіз осы Қырғызстан границасымен өттіңіз ғой. Ана бәрін тексереді ме, көрдіңіз ғой. Бәрін тексереді ме? Автобустан өткенде өткенде ше. Жоқ, подряд тексермейді. Бір үйден табылған героин көлемі қара нарықта 50 мың долларды құрайды. Олардың осы уақытқа дейін қанша көлемде және кімдерге саудалағаны туралы нақты мәлімет тергеу аяқталған соң айтылмақ. Тың-тыңдаған тәртіп сақшылары да жарытып мәлімет ала алмапты. Өйткені олар сыған тіліндегі жойылып бара жатқан көне диалектпен сөйлесіп отырған. Нұрайын Рахай, Ғани Айдарқұлов, Информбюро, Жамбыл облысы.